Органикалық өнімдер сән бе, әлде қажетлік пе? Соң уақытта батыс пен Еуропадан келген дұрыс тамақтану идеясы біздің қоғамда да қолдауға ие болды. Дұрыс тамақтану сөзінің өзі ас қоспалары мен генді модификацияланған өнімдерден бас тартып, органикаға басымдық береді. Генді модификацияланған асылардың адам денсаулығы мен қоршаған ортаға тигізетін әсер туралы айттық. Енді қандай өнімдердің органика тобына жататынын білейік. Армыстар, эфирде «Жасыл экономика» хабары. Әлемде 1200-ден астам көкөніс түрлері бар. Алайда оның жартысы ғана кәдеге жарап, шаруашылық жүргізуге негіз болуда. Бақша өсімдіктерінің денсаулыққа пайдалы тұстары айтпаса да түсінікті. Бүгінде әлемде көкөніс пен жемістерді тиімді экспорттап, қомақты табыс тауып отырған елдер де бар. Алғашқы көшбасшы бестікке Қытай, Үндістан, АҚШ, Түркия мен Иран кіріп отыр. Алғашқысының үлесіне әлемдік нарықтың жартысы тиесілі. Ал үнді елі тек 10% қамтып отыр. Импорттық көкөніс нарығына тәуелді болып отыр. Біз негізінен көршілес мемлекеттерден қажетті ас көгімізді алып, базардағы саудамызды қыздырудамыз. Мамандар жер шаруашылығы мен жылжайда меншік бақшаларда өсірілген көкөніс арқылы ішкі сұранысымызды өтей аламыз дейді. Алайда оның басым бөлігі жазғы, күзгі маусымда консервілеуге, жартылай фабрикаттарды дайындауға кетеді. Сондықтан қысқы көктемгі кезеңдегі тапшылық импорт есебінен жабылады. Мәселен, Қазагроның сараптамалық есебіне сүйенсек, 2008 жылы қияр, қызанақ, салат жапырағы сияқты өсімдіктердің импорты тек 10% құраса, 2013 жылы ол 93%-ға жеткен. Мемлекет сырттан әкелінетін тауарлар үлесін азайту үшін шағын жылыжайларды салуға қаржы бөлетін бағдарлама құрған. Оған сәйкес 15 миллион теңге көлеміндегі қаражат 5 жылға дейін тиімді пайыздық мөлшерлемемен беріледі. Қазагроның қолдауынан бөлек еліміздің қоғамдық ұйымдары да грант бөліп, ауылдағы қыз-келіншектердің бау-бақшасындағы өнімдерін нарыққа шығаруға қолғабыс етуде. Мәселен, Алла Қарабулатова осындай байқаулардың бірінде жеңімпаз атанып, шаруашылығын жандандыра түскен әйелдің бірі. Кәсіпкер жидек жапырақтарынан хош иісті шайлар жасап, кептірілген көк шөптерден тағамдық қоспалар әзірлейді. Итмұрын, түймедақ, бүлдірген жапырағы барлығы да кәдеге жарайды дейді ол. Сейчас мы расширили свое производство. У нас работает уже 5. Қазір біз өндірісімізді кеңейттік. 5 жанұяны жұмыспен қамтып отырмыз. Олар да осындай шаруашылық түрмен айналысып, таза өнім шығарғысы келеді. Енді тағы да 4 жыл жайды саламыз ба деген жоспарымыз бар. Бұл өте өзекті мәселе. Осындай өнімдер еліміз нарығына шығарылып отыруы тиіс. Ирина Немцанда 700 мың теңге көлеміндегі грант қаржысын ұтып алған кәсіпкер. Жақтастарымен бірлесіп, Ақмола облысында шағын био-вегетария ашқан. Онда қазір қияр мен көкөністен басқа көк шөптің 6 түрі өсірілуде. Бүгінде онда пісіп жетілген көкөністер Астана дүкендерінде сатылуда. Сейчас это очень модно, так скажем, и каждый человек заботится о своем здоровье, каждый человек. Бұл заман ағымы деп білеміз. Әр адам өз денсаулығын қадағалау керек. Бәрімізде көкөністің дәмді, сапалы болғанын қалаймыз. Ақшаға сатып алған азығымыздың пайдалы болып, оның тектен бұзылып, шіріп кетпейтініне көз жеткізуіміз керек. Шығын ақталуы тиіс. Біздің жылжай жасыл технологиялармен жарақталған. Солардың есебінен өнімнің өз құны да төмен. Келіп көрем деушілерге біздің есік әрқашан ашық. Аталмыш байқауды ұйымдастырушылар грант қаржысын негізінен ауылдағы әйелдерге береміз деп отыр. Ондағылар қолдарында бар дүниеден ақ пайда келетін тиімді кәсіп жасай алады. Мәселен, бау-бақшада өсірілген көкөністер не, ағарғаннан жасалған құрт, ірімшік болсын, барлығы экологиялық таза, органик өнім болып шығады. То, что мы сегодня сельчанам можем предложить, это самые простые. Ауылдың адамдарына ең қарапайым бизнес түрлерін ұсыну керек. Олар су және энергияны үнемдеу шарт. Химиялық тыңайтқыштардың орнына да органикалық түрі қолданылуы қажет. Әрине, экологиялық таза ордада өскен өнімнің бағасы сәл қымбатырақ болуы мүмкін. Бірақ бұл керісінше ауыл әйелдерінің пайдасына шешіледі ғой. Тіптен халықаралық зерттеулер бойынша әйел адамдар тапқан пайдасының 70% отбасына жұмсайтыны анықталған. Органикалық өнімдердің насихатын көбейту үшін бұдан өзге де қоғамдық ұйымдар мен ауыл әкімдіктері бірлесіп, жұмыссыз қыз-келіншектерге ақша табуға жаңа мүмкіндік бермек. Ақмола облысының 2 ауылындағы әйелдер өз бақшаларында таза органикалық өнім өсіріп, оны саудаға шығара алады. Жобаны ұйымдастырушылар оларға қияр мен қызанақтың элиталы тұқымдарымен бірге заманауи үнемді технологияларды да бермек. Сонымен қатар кейбір технологияларды беремін. Сол танфоабсорбция технологиясы, гидрогель технологиясы, тағы да басқа технологиялар. Бұл суды үнемдейтін және өсімдікке жақсы өсуге септігін тигізетін технологиялар. Осы технологиялар арқылы олар өнімдерін өсіріп, күздігіні
өз қалаға бармайық, сол ауылдың басынан біз олардан органикалық өнім жинайтын боламыз. Оны жинаған кезде кішігірім лабораториямыз болады, сол лабораториядан өнімнің тазалығын тексеріп алып, одан кейін осы Астана қаласының бірнеше сауда үйлеріне өткізетін боламыз. Ортада өскен көкөністер бірден астаналық супермаркет сөрелеріне қойылмақ, яғни үстіне үстеме қосып, арада пайда табатын делдал болмайды. Жаңа піскен бақша өніміне сатып алушы да, оны сатып пайда тапқан ауыл әйелдер риза. Ал шетелден бірталай шекара асып келетін, шыққан тегі күмәнді импорт көкөнісінің орнын басатын жергілікті тауардың қойылуынан отандық экономиканың да ұтары бар. Ауыл әйелдерін жұмыспен қамту мақсатында қолға алынған шараға біздің супермаркетте және қатысып көмектесуге ниет білдірді. Мысалы үшін мына сөздер бізде Голландия және Еуропадан келеді. Еуропадан келген себебі өйткені Қазақстанда бұндай сөздер өндірілмейді. Және де Еуропадан келгенде бұлар өте қымбат боп, жаңағы Қазақстан халқына кішкене алу қиын. Бұл асфальттер Қазақстанда өндірілсе, жаңағы Қазақстан халқына тиімді, және де өз өндірісімізді дамытамыз. Табиғи өнімдердің еселенуіне ЭКО даму жобасы аясында берілетін грант қаржысы да қолдау болмақ. Былтырдан бастап жүзеге асырыла бастаған бағдарлама аясында ерекше қорғауға алынған табиғи территориялардағы ауыл тұрғындарына арнайы несие беріле бастады. Ол қаражаттың жалпы көлемі 300 миллиард теңге. Оның 3-тен 2-сі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан бөлінсе, тағы бір бөлігі Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы тарапынан. Органикалық өнім өсіріп жылыжайлар салатындар үшін несие тиімді мөлшерлемемен беріледі. Басты шарттары енді ең алдымен 4% беріледі. Бұл шағын кредиттер осы бірінші этапта тек 4 аумақта жүргізіледі. Барса келмес қорығы, Алтын Емел, Үстірт қорығы және Ленің Балқашқа құятын атырабында. Екіншіден шаруа қожалықтары өзінің бизнес пландарын, жоспарларын жасайды да, содан ол 100 айлық есептік көрсеткіштен 5400 есептік көрсеткішке дейін беріледі. Ол шамамен енді 6-7 миллионға дейін ең жоғары мөлшерде болады, ал кіші мөлшері 100 есептік көрсеткіш. Берілетін мерзімі 6 айдан 54 айға дейін берілуге болады. Себебі кейбір өндірістер тез пайда береді де, өзін-өзі ақтайды. Ал кейбір жобалар тығыттың ақталуына көп уақыт керек. Соған байланысты әр жобаның өзіндік ерекшеліктеріне байланысты, және несие алуға ұсынған бизнес жоспарларына байланысты есептеліп беріліп отырады. Сүйгеніміз органикалық өнім, таза табиғи ортада ешқандай химиясыз өсірілген көкөніс. Сапалы тауар, денсаулыққа да пайдалы, қоршаған ортаға да өсіріп баптау циклы барысында еш зиян келтірмейтін дүние. Бастысы қияр, қызанақтың, картоп пен пиязды өсіруге ниет білдірушілері бар. Ал жоғарыда аталған несие мен гранттардың қолдауы сол адамдардың қажетіне жараса болғаны. Мегаполистерде жер қымбат. Қалада тұратын халықта ауылдағылардан қалықсы жоқ. Егін егіп бау-бақша өсіргісі келеді. Сондықтан түрлі инновациялық шешімдерге баруда. Мәселен, үй шатырында бау-бақша еккен адамды бұрын-соңды көрдіңіз бе? Бұл енді экзотика емес. Лондон, Нью-Йорк, Берлин секілді қалаларда да бұл үйреншікті жағдай. Өз үйінің төбесін сәндеу ғана емес, қол астында балғын әскөкті иелену мүмкіндігі. Адамдар бірігіп, әуесқой кәсіби фермаларды құрып жатыр. Барлығы түрлі қоспалардан ада өнімдерді тұтынғысы келеді. Бұлар өздеріне қажетті өнімдерді өсіріп, заманауи технологияларды да игереді. Мәселен, шатырда жаңбыр суын жинайтын құрылғылар орнатылған. Онда өсірілген өсімдіктер фермерлер үстелінде ғана емес, қаладағы органикалық ас сатумен айналысатын дүкендерге де түседі. Отандық супермаркеттерде эко, био немесе табиғи деп таңбаланған органикалық өнімдердің түр түрі бар. Қазір дүкен сөрелеріне қойылған азық-түлік өнімдерінің тек 0,1% ғана таза органика екен. Болашақта мұндай сөрелердің саны артады деген үміттеміз. Жарқын болашақтың бастауы болатын жасыл экономика бағдарламасымен бірге болыңыздар. Бүгінге осы, эфирде келесі көріскенше аман, сау болыңыздар.